Ассалаумағалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Instagram-да жалпы историяда опрос жасау үшін жанын ағыстырамыз. Осыны. Немесе жоғарғы жақ фотоға басамыз. Енді история салып білесіздер ғой. Так, мен фотомды таңдадым, сіздер көрдіңіздер. Өз фотоңызды таңдайсыз ғой, осылай. Одан кейін кішкене үлкейтемін. Осы жерге басамын. Басамда тест деген бар. Тест көріп отырсыздар тестті міне. Тестке басам. Сөйтіп добавить етуге болады. Қазір кетіп қалып тұр, автоматты түрде добавить етіле береді. Мысалы, Instagram дұрыс таңдасаңыз, және мен жоғары жағында қазір мен өзгертейін. Түсінем. Мына жоғары жағы радуга басаңыз өзгереді. Так, міне. Немесе осыны қылдырсаңыз, А дегенге бассаңыз сол дұрыс. Алда уақытта сіздер көре аласыздар, кім қандайға жауап берді екенін. Ваша история дегенге басамыз, болды. Міне, менің ең сүйікті фастфудым дедімде, просмотрыны деген астына басамыз. Қанша адам неге басты, соны көруге болады. 54 адам мені KFC жақсы көреді деген сөйтеді. Смотреть ответы, ответы деп, сіз кім достарыңыз қайсына яғни басты, соны көре аласыздар. Смотреть болды. Немесе осының үстіне KFC-ға кім басты екен, соны біле аласыз. Немесе Макдональдсқа кім басты екен, сөйтіп біле аласыздар. Опросыңызды өшіруге болады, пост ретінде шығаруға болады, немесе скачать етуге болады. Так, пост ретінде шығарып көрейік. Маған өте қызық болып тұр кәдімгі. Болды, осыны басамыз, жоғары жағында жасылға. Далі басамыз. Ештеме отмечать, ештеме жасамаймыз, поделиться басамыз. Аха, пост болып шыққан екен. Я өшіріп тастаймын, әзірше керек емес. Керемет, е? Неше түрлі тест жасауға болады, өте керемет. Сіз достарыңыз сізді қаншалық таниды, соны білуге болады. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен. Біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің Инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.